Жыл басынан бері Алматыда 260 өрт оқиғасы тіркелген, оның 158-і жеке үй секторында болыпты. Айтып келмейтін апатпен ойнамай, абай болсақ, жазатайым жағдайлар да аз болар еді, дейді отпен арпалысқан батырлар. Күні түні сақадай сай сергек отыратын жігіттер 20 секундта арнайы киімдерін киіп өрт ошағына қарай аттануы тиіс. Санадағы ең алғашқы ой адам шығынын болдырмай, қызыл жалынның өршіп кетуіне жол бермеу, дейді олар. Талап бойынша өрт сөндіру қызметі оқиға орнына 10 минут ішінде жетуі керек, бірақ Алматының кептелісімен тұрғындардың өздері кедергі жасайды. Автокөліктерді осылай қалдырып кету және шлагбаумдардың болуы өрт сөндіру техникасының аулаға кіруіне үлкен кедергі жасап келеді. Өрт болған жағдайда әрбір минут емес, секунд қымбат. Мынандай үлкен ғимараттардың ортасында түнгі уақыттарда машиналарды қатар-қатар қойып тастағаннан кейін біз шақырылған жерге уақытында жете алмаймыз. Тағы бір мәселе, Алматы қаласы бойынша 17 өрт сөндіру және авариялық құтқару қызметімен бір мамандандырылған бөлім бар. Яғни қаланың 67% ғана өрт сөндіру қызметімен қамтылған. Бізге Алатау, Наурызбай және Бостандық ауданының кейбір аумақтарына жету қиындау. Сондықтан қазір бұл мәселе басты назарда. Жылдың соңында Алатау ауданындағы бөлімшенің құрылысы басталады. Осы жазда Алматыда бірнеше қойма мен көктөбе бөктері өртке оранды. Әрине, мұндай жағдайда арнайы техниканың рөлі аса маңызды. Солардың бірі тек Алматыда бар, 90 метрлік крандар мен мына мотоэкипаждар. Бұл мото экипаждың негізгі міндеті өрт болған жерге жылдамырақ жету. Сонымен қатар сол жердегі адамдарды тезірек эвакуация жасап, және негізгі техниканың сол аймаққа кедергісіз кіруіне мүмкіндік жасау. Алматы гарнизонында 1236 адам жұмыс жасайды. Жеке құрамға әлі де 50-ге жоқ маман жетіспейді. Келемін деушілер көп емес. Себебі мұнда алғаш келгендер шамамен 60-65 мың теңге жалақы алады. Бірақ өз жұмысын адал атқаруға бұл кедергі емес. Өртке барғанда елдерге көмегін көрсетсең, елдердің рахметін алған, бұл ерекше мәртебе деп сезінем өзім. Құтқарушылардың көмегіне жүгінбей, апаттың алдын алып, өрттен абай болған әлде қайда абзал. Алуа Махамбет, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматы.